Сонымен бүгін таңғы сағат 7:00-де облысымыздағы барлық сайлау учаскелерінде дауыс беру басталып кетті. Өздеріңізге белгілі мемлекет басшысының жарлығы негізінде бүгін Түркістан облысының 181 ауылдық округінің ішінен өкілеттік мерзімі біткен және өкілеттігі мерзімнен бұрын тоқтатылған 60 ауыл округі әкімдерінің тікелей дауыс беру арқылы сайлау өткізілуде. Түркістан облыстық аумақтық сайлау комиссиясының мәліметі бойынша сайлау болатын 60 сайлау округінде барлығы 200-ден астам үміткер ұсынылған. Оның ішінде 98 үміткер саяси партиялардан, 187 үміткер өз-өзін ұсынғандар. Үміткерлер болып ұсынғандардың арасында 31 қызметтік әкім, 74-ті мемлекеттік қызметте, 19-ы коммерциялық саладағы өкілдер, 70-і бюджеттік сала қызметкерлер болса, бірі жұмыссыз адам. Айтып өтейік, 200-ден астам үміткерлердің 10-ы, яғни 4,7-і әйел адам, сондай-ақ үміткерлердің орташа жасы 45 жас, ең жас үміткер 27-те. Ең көп сайлаушылар саны Келес ауданы Абай ауылдық округінде 12655 адам болды. Ал ең аз сайлаушылар Сарағаш ауданы Әлімтау ауылдық округінде 805 адам.